сайлау нәтижелері Ақштың болашағы туралы нені меңзейді? Экономист журналын Джо Байденнің қарсыласын азғана айырмашылықпен жеңгені алаңдатады. Америка бірнеше күн бойы елдің келесі президенті кім болатынын шеше алмады. Бұл жағдай Трамптың 2016 жылғы жеңісі америкалықтардың саяси ұстанымындағы кездейсоқ ауытқушылық еместігін көрсетті. Бұл республикашылдар партиясындағы терең идеологиялық өзгерістердің бастауы болды, деп жазады басылым. Болжамдар мен пандемияға қарамастан Трамп 2020 жылы 4 жыл бұрынғымен салыстырғанда миллиондаған дауысқа артық жинады. Байденнің жеңісі Американың бүгінінен үрейленген сайлаушылардың тек белсенділік танытуының арқасында мүмкін болды, деп жазады басылым. Саяси доданы тыстан қадағалағандар америкалықтардың қазіргі президентінен батыл түрде бас тарта алмағанын көрді. Осыған байланысты Трамптың жақтастары оның саяси көзқарасы мен ұстанымдарын миллиондаған отандасы қолдайтынын кәдесіне асыратын болады. Джо Байден америкалық дипломатияның дәстүрлі құндылықтарының жақтаушысы. Ол ақштың одақтастарымен тығыз байланысын қалпына келтіруге, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына мүшелігін сақтауға және климаттың өзгеруі туралы Париж келісіміне қайта кіруге тырысады. Ал батыс елдері болса, сайлаудағы көріністен кейін Америкамен аса сақтықпен байланыс орнатады. Австралия ғылымға сенді. Осының арқасында коронавирусты жеңді деуге болады, деп жазады Washington Post. Ақш пен Еуропа вирустың екінші толқынымен арпалысып жатқанда 26 миллион халқы бар бұл ел ауруға төтеп беріп, дертті түпкілікті ауыздықтауға жақын қалды. Сарапшылардың пікірінше, Австралияның пандемиямен күрестегі жетістігінің бірнеше себебі бар. Ел өз шекараларын жабу туралы шешімді тез қабылдады. Кейбір елдер, әсіресе Еуропада, бұл қадамға бармады. Медицина қызметкерлері індетті бақылау және оқшаулау үшін кадрларды тез жинады. Сондай-ақ Австралия штаттарының әрқайсысы өзінің ішкі шекараларын жауып тастады және кейбір жағдайларда штат ішіндегі қозғалысты да айтарлықтай шектеді. Ең бастысы, ел басшылығы австралиялықтарды пандемияға байыппен қарауға көндірді, делінген мақалада. Мидың жұмысын қалай жақсартуға болады? Бұл сұрақтың жауабын психология бойынша ең көп сатылатын кітаптардың авторы Мария Конникова береді. Оның мақаласы Атлантик басылымында жарияланған. Нейробиологтармен және футуристермен әңгімелесу барысында жазушы танымдық қабілеттерді жасанды түрде күшейту қалыпты жағдайға айналатын әлем туралы түсінігін қалыптастырыпты. Қазірдің өзінде біз жүйке жүйесі үнемі жетілдіріліп отыратын әлемде өмір сүріп жатырмыз. Адамдар дәрі-дәрмек гиперактивтілік синдромын, ұйқышылдықты, Альцгеймер ауруын және басқа ауруларды емдеу үшін қолданады. Жүйке жүйесінің механизмдерін бүге-шүгесіне дейін зерттеп шығатын күнде алыс емес. Бұл адамның жақсы қасиеттерін арттырып, кемшіліктерін жоятын дәрілер жасауға мүмкіндік береді. Кейбір биотехнологиялық компаниялар қазірдің өзінде мұны жасауға тырысып жатыр. Бүгінде мидың қызметін өзгерту үшін электростимуляция әдісі жиі қолданылады. Америкалық компаниялар үй жағдайында қолдануға икемделген ынталандыру құрылғыларын құрастырумен айналысады. Ал дәрігерлер электродтарды мидың ішіне орнатып, сұр зат қыртыстарын ынталандыру тәсілін қолданады. Паркинсон ауруымен жедел депрессияны емдеуде мидың терең стимуляциясы қазірдің өзінде кеңінен танымал. Электродтар миға орнатуға болатын жалғыз құрылғы емес. Келешекте ғаламторға қосылған чиптерді енгізсек, қандай мүмкіндіктерге қол жеткізер едік, дейді автор. Токио метросы мен Panasonic компаниясы бірлесіп темір жолға түсіп кеткен сымсыз құлаққаптарды жинау үшін шаңсорғыш құрастырды. 2020 жылдың шілдесінен қыркүйегіне дейін 950 клиент ел астанасындағы рельстерге сымсыз құлаққабын абайсызда түсіріп алғанын айтып, Жапония темір жолы әкімшілігіне жүгінген, көмектесу үшін бекеттердегі қоқыс жинау қысқыштарын қолданып келді. Олар киім, аяқ киім, су бөтелкелері сияқты үлкен заттарды оңай шығарғанымен титімдей құлаққаптар тастардың арасына түсіп біраз қиналтатын. Енді міне арнайы құрастырылған шаңсорғыш станциялардың бірінде сынақтан өтіп жатыр. Panasonic құрылғысын тек станцияларда ғана емес, үйде де ашық ауада да құлатып алатын клиенттерге арнап, қосымша құрылғы шығаруды жоспарлап отыр.